12 жасқа толған балаларға арналған. Көз адамның айнасы. Ең бірінші біз ақпаратты көз арқылы қабылдаймыз. Тіпті психологтар көз адамның 75% көркін ашады дейді. Ендеше көзіміздің көруі қаншалықты, қалай күтіп жүрміз, қаншалықты біздің көзіміздің көруін қалай жақсартамыз. Амансыздар ма, қымбатты телекөрермен? Ақтөбе арнасында эфирде желдер 103 бағдарламасы, оның жүргізушісі мен Айбану Байнақ және шығармашылық техникалық топ мүшелері. Ендеше өздеріңіз көріп отырғандай, бүгін біз көз ауруларының алдын қалай аламыз, белгілер қандай деген секілді сұрақтар төңірегінде әңгіме өрбітеміз. Ендеше студиямыздың қонағымен таныс болыңыздар. Көз дәрігері Қуанышбаев Орналы Орынбекұлы. Қош келдіңіз аға. Рахмет, рахмет. Көңіл күйіңіз қалай? Иә, өте жақсы, жаман емес. Тамаша. Біз де сізді көргенімізге өте қуаныштымыз. Ендеше әңгімемізді бастамас бұрын біздің әріптесіміз дайындаған бейнематериалға назар аударайық. Көз жанары нашар көретіндер алдында таңдау тұрады. Көзілдірік немесе линза. Қазір әлем бойынша 125 миллион адам линза тағады. Олардың 40% 12-25 жас аралығындағы адамдар. Көзілдірік кигенде көз бен әйнек аралығында айтарлықтай қашықтық болады. Ал линза мен қарашықтың арасында ауа да болмайды. Сол себептен көз әйнекке қарағанда линза бейнені анығырақ көрсетеді. Линза көзілдірік секілді шаң жинамайды, бетіне сызық түспейді. Сәл микроб түскен жағдайда арнайы сұйықтығымен бірден тазалауға болады. Спортпен айналысуға да ыңғайлы. Линза кигенде қасыңызда біреу сөйлесе, оған бұрылмай-ақ көз қиығымен қарасаңыз жеткілікті. Осы ретте көзілдірік тағатын адамдардың қарашығы көбіне қозғалысқа түспейді. Сондықтан көзге жатты оларды міндетті түрде жасау қажет. Контактілі линза кез келген адамға үлеседі. Көзілдірік киетін болсаңыз, одан өзіңіздің бет пішініңізге сәйкес келетін, келбетіңізге жарасатын түрін жақсылап таңдауыңыз қажет. Дәрігерлер 18 жасқа дейінгі адамдарға көзілдірік киюге кеңес береді. Көз әйнектің де өз артықшылықтары бар. Ол көзге инфекциялар жұқтырмайды. Мәселен, линзаны лас қолыңызбен пайдаланатын болсаңыз, соңы жақсылыққа апармауы мүмкін. Көзіңіз шаршаған уақытта көзілдірікті шешіп, көру жүйесін кез келген уақытта тынықтыруға болады. Сонымен қатар көз әйнекті пайдалану қаржылық тұрғыда тиімді. Ұқыпты ұстасаңыз, бірнеше жыл пайдалануға болады. Оның тағы бір артықшылығы, ол линза сияқты көп күтімді талап етпейді. Тек сүлгісі мен қорабы болса болғаны. Көзілдірік пен линзаның басты артықшылықтары мен кемшіл тұстары осы. Қазақта көзімнің қарашығындай қымбатсың деген түсінік бар. Көздің күтімі қаншалықты маңызды екені айтпаса да белгілі. Өйткені денсаулық басты байлық. Иә, расымен де әріптесіміз айтып өткенде, қазір енді көзілдіріктің немесе линза таққан дұрыс па, иә? Сол турасында сұрайтын боламыз. Ең әуелі осы көздің құрылысына, қызметіне тоқталсақ аға. Содан басайық шаңмемізді. Ассалаумағалейкум, барша ағайын. Енді мына адам өміріндегі жалпы тіршілікте адамның ағзасындағы ең қажетті мүшенің бірі адамның көзі. Айнасы. Енді көз айнасы өмірде алынатын бүткіл хабардың 80-90%-ын біздер көз арқылы аламыз. Сондықтан негізі өте қажет мүше, сондықтан бұнымен көз аурумен ауырған адамдар өмірден көп нәрседен қалып қоятын сияқты. Сондықтан мына көз керекті ағза деп есептеймін. Негізгі енді мінекей көздің құрылысына, иә, құрылымына тоқталсақ айтып өтсеңіз. Жалпы көз адамның информация беретін жұп мүше деп есептеледі. Жұп мүше ол бастың алдыңғы бөлігінде орналасқан, көздің арнаулы ұяшығы, немесе медицина тілімен айтқанда орбита деп аталады, сол орбитада орналасқан. Енді бұл көз мидың жалғасында деп есептелінеді. Біздің көрген нәрсеміз сол миға анализ жасағанша үш жолды өтеді. Бірінші көздің өзі қабылдаушы, одан кейін әрі қарай жалғастыратын
көз нервісі, или зрительный нерв деп аталады. Сосын арғы біздерге сараптама жасайтын бүткіл анализ мидың артқы бөлігінде затылышная область дейді, шидесінде орналасқан. Осы көрген нәрсенің барлығы екі көзбен бірге өтіп, нерв жүйесімен мидың орта тұсында, хиазмада бір-бірімен айқасып, біздер дұрыс жағы хабар аламыз, информация. Енді негізі көздің анатомиясына тоқтала кетсек, бұл әрине білім бойынша өте күрделі мүше болғандықтан арнаулы медицинада оқығаннан кейін бұған мықты ұсақ клеткісіне дейін, жасушаларына дейін барлығын талшықтан бөлінеді. Сондықтан бір біз кішкентай уақыттың өзінде бүткіл нені талдап шығуымыз мүмкін емес. Сонда да мен қысқаша тоқталайын. Өзі көз алмасы дөңгелек пішінді. Өздеріңіз көріп отырсыздар. Оның мінекей алдыңғы жағында мөлдір қабығы бар. Сосын сыртқы мына қасан қабық дейді, немесе склера. Өзі көздің өзі үш қабаттан тұрады. Сыртқы қасан қабат. Сосын орта тұсында қан айналым айналатын қан тамырлы қабаты. Мынау ішінде. Сосын енді мына нерв талшықтарыменен істелген қабатталған ішінде бұны сетчатка дейді. Қазақшаға аударған уақытында тор қабаты, немесе торлы қабат деп аталады. Осы мына торлы қабатта қабылданған нәрсе мына көздің нервісі арқылы біздің миымызға барады жүйесіне. Ал енді мына көздің алдындағы мөлдір қабат бұл оптикалық жүйе деп аталады. Оптикалық жүйеге мөлдір қабат. Одан кейінгі алдыңғы камерадағы сұйықтық. Сосын мына біздердің енді көпшілігінде халыққа түсінікті болу үшін жерде айтайын. Мына катаракта дегенде алмастырылатын осы мына хрусталик. Медицина тілімен айтылғанда бұны немесе көз бұршағы деп аталады. Осы хрусталикті алмастырып қазір мысалға интраокулярная линза немесе көздің ішіне салынатын линза есебінде осыны алмастырылады. Ал қалғанның бәрі ішіндегі толтырып тұратын жаңағы шыны қабат или стекловидное тело дейді. Осы арқылы барлығы оптикалық жүйені құрап, біздің көрген нәрсеміз осы нерв талшығы арқылы біздің миымызға барады. Қысқаша құрылымы осы. Түсінікті. Ал негізінде мына көптеп кездесетін көз ауруларына тоқталсақ, негізгі белгілері қандай болмақ? Көзім тартылып тұр деп те естіп жатамыз, иә? Көз аурулары. Енді жалпы көз ауруларының қандай ауруында өзі түр-түрі бар. Оның ішінде жедел ауру, оның ішінде қабыну бар, басқа зақымдану бар. Енді тағы да басқа түрлері бар. Және жоспарлы түрде емделетін аурулар бар. Әрине, жедел ауруларына қабыну, алдыңғы қабатының немесе ортада қан айналымы сосудистый тракты дейді. Оның аурулары жедел түрде емделуге жатады. Ол үшін жаңағы амбулаториялық жағдайда емделетін немесе ауруханада жатқызылып емделетін аурудың жалпы түріне байланысты солай бөлінеді. Ал жалпы жоспарлы түрде емделетін ауруларға көздің нашар көрулігі, немесе алыстан көрмеушілік, близорукость, яғни алыстан нашар көрудің бірі жағы дальнозоркость дейді. Осы екі аурудың түрлері. Бұлар
Негізі рефракциялық мына сәуленің сынуы арқылы бұл емделетін қай аурудың да емделеді ғой, бірақ сонда да көзілдірікпенен қалыпқа көру мүмкіндігін жақсартуға болады. Енді жалғыз қазір көзілдірік емес, жаға контактный линза дейді. Қазір сосын нашар көрудің барлығын бұрынғыдай емес, қазір медицинаның жақсы дамуына байланысты лазер коррекция арқылы жетуге болады. Қазір енді бұрынғы біз көзілдірікпен ғана жүріп көру мүмкіндігін көзілдірікпен жақсартатын болып отса, қазір медицина жетістігінің жақсы дамығандығының арқасында лазер коррекция арқылы сау адамнан айырылмайтынды мысалға емдеп шығуға болады. Ол қазір Құдайға шүкір біздің Ақтөбеде де өте қазір жоғарғы деңгейде мына дару көз жарығы жақсы жетіліп емдеп жатыр. Жеке клиникалардан Айгерім жақсы емдеп жатыр. Көзқарас клиникасы, сосын мына үшінші поликлиника арқылы да біздерде жақсы осындай көз ауруларын емдеп өте жақсы жолға қойылған. Түсінікті. Негізінен мына көзілдірікті қолданған дұрыс болады ма, немесе түрлі түсті линзаларды да пайда болды. Соны негізінен көзге әсері қаншалықты болады? Қауіпті емес пе? Әрине, ешнәрсе де көзілдірікті кимейді, жүргенге не жетсін. Әрине. Иә. Бірақ адам өзінің көру мүмкіндігін жақсарту үшін амал жоқ. Көзілдірік немесе көздің көруін жақсарту құралдарының бірі контактный линза, осы екеуін алады. Екеуінің де жақсы да жағы бар. Әрине, жақсы. Нашар да жағы бар. Жақсы жағы көзілдіріктің ол ала саласың, кие саласың. Сосын контактный линза дейміз ғой. Сол сияқты бүйтіп алып салып жатқанда көзілдіріктен көздің ішіне микроб түспейді. Оның бір жақсы жағы болса, нашар жағы көпшілік енді косметикалық түрде таққысы келмейді. Әрине, бір нашар жағын осы деп есептеймін. Ал контактный линзаның жақсы жағы ол сен сау адамнан айырылмайсың келген уақытта. Тек дәрігер арнаулы құрал арқылы ғана бар екенін білуге болады. Ал оның минусы жағы, жетіспесігі жағы. Мына жиі алып салғаннан кейін тазалық сақтамаған жағдайда көбінесе қабынулар болады көздің. Сосын контактный линза өте нәзік нәрсе, оны түсіріп алып қайтадан алып кием дегенше зақымдап алуға болады. Ол кішкентай беті сызылып кетсе, оның көру мүмкіндігі өзгеріп кетеді. Сондықтан контактный линзаның минус жағы осы. Жалпы не нәрсені қайсысын тағады, ол адамның өзінің қалауы. Түсінікті. Енді қазіргі таңда аға көп жағдайда кішкентай балаларға дейін, иә, жасөспірім шақтағы біздің іні сіңлілерімізден де байқап жатамыз. Кішкентай кезінде ұялы телефонды бермесең, сондай бір ашуға булығып, өзінің қалағанын дегенін жасатып жатады. Түнімен гаджет қарайтын сәттері де болады. Енді бұл қаншалықты дұрыс? Және де кішкентай кезінен бастап балаға осы ұялы телефонды қарату көзге қаншалықты зиян әсер етеді? Енді жалпы көздің көруінің нашарлау себептері жалпы адамның жеке өзінің дамуына да байланысты. Көпшілігі өзінің нашар көрілігін жаңағы гаджет дейміз ғой, соған да байланыстырады. Оның да себебі бар әрине. Бірақ гаджетті көп пайдаланғаннан емес, негізі организмнің өзінің жағы слабост, әлсіздігі деп есептеймін. Себебі гаджетті соткасы бар, компьютері бар, ұзақ мерзімді пайдаланғанмен көзінің көруін өзгермейтін адамдар да бар. Ол адамдардың жалпы жаратылысында ағзасының мықты екендігі деп есептеймін. Әрине,
өмірде салыстырып көріп атсақ, мына көзге өте көп жағы ауыр күш салатын оқымысты адамдарымыз, оның ішінде профессорларымыз да әрине бірте-бірте көру нашарлайды. Үлкен минусты жағы көзілдіріктер киеді. Әрине бұл өте жағы көзге ұзақ мерзімді салмақ салудың әсері деп есептеймін. Сондықтан қазіргі уақыттағы көзге керекті информацияны алу үшін шамадан тыс өте күш салып жібереді. Сондықтан әсері мықты. Себебі көздің ішінде алыс жақынға бейімдеп тұратын бұлшықеттер де бар. Өзіңіздің қолыңызға бір ауыр күшті бүйтіп іліп қойса, оны кешке дейін ұстап отырсаңыз, әрине қолыңыз талады ғой. Сол сияқты көздің ішіндегі бұлшықеттер де талып, спазм аккомодация дейді, аккомодацияның түйілуі. Осы бірте-бірте келеді де, жақыннан көрмеушілікке близорукске айналдырып, көру нашарлайды. Сондықтан мына көбінесе қазір заманның ағымына байланысты жастар мына соткадан жаңағы телефон, ұялы телефоннан немесе компьютерде ұзақ отырып көзін құртады. Ол әрине өкінішті. Оны ата-аналар да көпшілігінде біліп отырады да, бірақ балдар оны тыңдамайды или балдарға айтқанын жеткізе алмайды. Жыламасыншы әйтеуір деп беріп қоямыз ғой. Мен көбінесе мына қабылдауда болған ата-анаға, балдарға түсіндіріп айтамын. Мысалға мектепте, институтта оқып жүргенде 45 минут сайын үзіліс береді ғой. Ал үйге барғанда ата-ананың сіздерге көп көңіл бөлуге уақыты болмайды. Сондықтан үйде сіздер өздеріңіз қараңыздар. Бір сағат шамасында, мектептегі де 45 минут ровно деп айтпаймыз. 45 минут сайын, мысалы бір сағат сайын өздеріңе демалыс беріңдер. Шамалап жүріңдер. Сосын адамның денесі ширақ болған сайын, адамның көзінің ішіндегі бұлшықеттер ширақтанады. Көздің көруіне жақсы әсер ететін гимнастика есебінде доппен ойнау, немесе жүгіру, жүру, бассейн өте жақсы әсер етеді. Осыны көбінесе мен уағыздаймын. Қазір уақытта денсаулықта жақсы спорттың пайдасы бар екенін халықта түсініп келе жатыр. Көпшілігі түсіністікпен қарайды. Тамаша. Ендеше біздің тағы бір көрерменіміз жолдаған бейне сауал бар екен, тыңдап алайық, содан кейін әңгімемізді жалғастырамыз. Менің есімім Талшын, менің жасым 23-те, менің көзім минус 3. Мен қалай көзімді жақсартсам болады, қандай әрекеттер жасауым керек? Түсінікті болды, иә? Минус 3 екен. Сұрағын түсінбей қалдым. Минус 3 дейді көзі. Не істеуге болады, қандай әрекеттер жасасам болады дейді. Әрине, минус 3 жағы близорукс. Алыстан көрмеушіліктің бірі. Ол әрине очкименен көруі қалай екен, оны да тексеру керек. Көпшілігі минус деп жалпылама айтады, оның ішінде астигматикалық түрде де көрмеушілік болады. Оны жаңағы алдындағыдай айтып кеткендей, көзілдірікпен немесе контактный линзамен жүруге болады. Бірақ айтып отырмыз ғой, медицинаның жетістігінің жақсы дамығанын сондай, бұны лазер коррекциямен очки кимейтіндей түзетуге болады. Ол енді минус қазіргіде бұрындағыдай өте қиын нәрсе емес, лазер коррекция біздің Ақтөбеде де өте жақсы жасалады. Дегенмен, иә, бұл да бір кішігірім ота ғой. Одан кейінгі күтімде аса қажет болады. Иә, қандай болмақ? Соған тоқталсақ. Әрине, мына жаңа айтып жатырған ота жасаудың әрқайсының жасқа байланысты
istelyetin merzimi var. Odan kiyin qaytalanu mümkün be mana köz körü. A, qaytalanu son aytayın dep atırım. Ol öçüp kele jatqan balağa jasasa, 18-ge deyinge ol qaytalanu mümkün. Ağzası toqtagandan kiyin, özü toqtagandan kiyin 20 jas odan jarıq joqarı lazer korreksiyadan düzeltilgen ol köbinesi qaytalanbayt. A biraq aurudun da türleri var. Ar qaray ja progressiruvchi, ar qaray dami beretin auru bolup netip atsa, ol ne gidete bir 5-10%'ın içinde qaytalanu mümkün. Biraq negizi lazer korreksiyadan ülken adamlarda jağı ösü qaytalanbayt. Demek paydası zor deysiz ғой, ya? Қайталанбайды және де, содан кейінгі күтімде ерекше болады. Деген айтып жатады ғой, жаңағыдай, ыстыққа, буға, суға түспеу деген секілді, немесе қанша күннің аралығында өз-өзіне қалпына келуі мүмкін. Осы отадан кейін. Жаң, ота жасағаннан кейін, ота жасағаннан кейінгі күтім, ия? Әрине, жаға ота жасағаннан кейін адамның жазылып кетуіне де мерзім беріледі, уақыт беріледі. Егер де бір айға дейінгі шамада соның барлығын айтқан ережені сақтаса, олақта қабыну болмау керек. Ал енді айтылған ережені сақтамай, ертерек жаға бассейнге барып атса, басқа моншаға барып атса, әрине ол қабыну болып кетуі мүмкін. Себебі қанша айтқанмен көз өте нәзік мүше. Оған ота жасалғаннан кейін ол ашық жара болып есептеледі. Ол жетілем дегенше мерзім керек. Толық бұрынғы денсаулық қалпына жеткенше. Сондықтан ота жасағаннан кейін ота жасаған хирургтар міндетті түрде ақыл кеңес береді. Бір айға дейін бассейнге бармау, моншаға бармау жөнді. Осылардың бәрін сақтау керек ережелі. Сосын жаңағы профилактикалық емдік шаралардан дәрілерін береді. Осыларды уақытында тамызып тұру керек. Оның енді отаның орны жетілгенше пайдаланатын дәрілер бар. Олар мерзімді түрде уақытымен, сағатымен алып тұрған дұрыс. Түсінікті. Дәрі-дәрмекті уақытында пайдалану, дәрігердің кеңесіне міндетті түрде құлақ асу, соның бәрі де әсер етеді. Сонда ғана уақыттың мөлшеріне, уақытқа қарай бәрі де жазылып кетеді дейсіз ғой. Түсінікті. Енді мына қант диабеті немесе қан қысымы жоғары адамдар осы көз ауруына жиі шалдығады деп жатады. Негізінен осы көз ауруларына қандай созылмалы аурулар бар адамдар жиі шалдығады? Соған тоқталайықшы аға. Әрине, қазір қант диабеті көп кездесіп келе жатыр. Ол ғасырдың ауруының бірі деп есептеледі. Қант диабеті мына адамның ағзасында бірінші қан тамырын бұзатын ауру. Ол мықты жанға батпайды. Жанға батпай көпшілігі оны елемейді жүре береді. Сол қант диабетінде ұсақ қан тамырлары тарылып бітеді. Тарылып біткеннен кейін адамның өзі табиғатта жаратылысында өзі мүше күреседі ғой, қандай аурумен де. Сондықтан көздің ішінде өзі нәзік болып атса, оның ішінде көздің ішіндегі ұсақ тамырлар бірінші өзінің қызметін жоғалтып, көзде ең бірінші белгісі катаракта деген басталады. Ол катаракта бір, сосын көздің ішіндегі қан тамырлары, оның ішінде капиллярлар, көздің өзі ең шеттегі нәзік мүше болып атса, оның ішіндегі қан тамырлары өте ұсақ, өте нәзік қан айналымда ең бірінші бұзылатын белгі беретін қант диабетінде осы аурулары.
Onun içinde aurudun endi türleri köp, bir neçe atauları var. Возрастной макула дистрофия дейт, диабетическая ретинопатия дейт, жаңа айтып отырған мидың жалғасы торлы қабаттағы ең қабылдауды нашарлататын осы қант диабетінің әсерінен көп аурулар. Енді сондықтан осы ауруларды болдырмау үшін жерде қант диабетімен ауыратын адамдар бірінші диета сақтау керек. Сосын енді көру мүмкіндігін сақтау үшін жерде қазір көп дәрілер бар. Әрине қазір дәрілердің көпшілігі қымбат. Қымбат болғаннан кейбіреулері алуға қиналуы мүмкін. Сосын біреулері енді көп мән бермей қалады осы дәрілерді алғанда. Әрине қант диабетін емдейтін дәрілер жеткілікті. Қанның құрамындағы қантты көбейтпей эндокринолог дәрігерлерінің кеңесімен және көз дәрігерінің кеңесімен онда жағы ауруды асқындырмай көздің көру мүмкіндігін біраз сақтауға болады. Түсінікті. Негізінен мына көз ауруларына ұшырағаннан кейін көзге арналған түрлі тамызатын сәттер болады. Енді бұл қаншалықты дұрыс негізінен? Тамызу мына көзге. Естімей қалдым. Көзге тамшылар тамызып жатамыз ғой, соны қаншалықты дұрыс? Көзге арналған арнайы бір сұйықтықтар болады, иә? Ауырған уақытта немесе қышуын басу үшін деген секілді. Енді жаңағы айтылып отырған катаракта ғой. Иә. Иә. Ол жалпы қай ауруда бірте-бірте жасарып келе жатыр. Иә, бұрын енді тек қана үлкендерде кездесетін еді. Қазір катаракта дегеніміздің орта жастағы адамдарда, оның ішінде кейде даже балаларда да кездеседі. Әрине бұл да өкінішті. Ол енді мен ойлаймын, катарактының болу себебі жастарда. Мынау қазіргі тамақта индустрия дейміз ғой, жаңағы полуфабрикат, эмульгатор, мысалға тамақтардың дайын түрлері бұзылмау үшін неше түрлі химиялық жолдармен сақтайды ғой. Осының барлығы көп қанға әсер етеді, қан арқылы. Енді бұрынғы кездегідей жаңағы табиғи тамақтар аз қолдану. Көпшілігі жаңағы ұзақ магазиндерде тұрып қалған продукттар, астар өзінің құрамындағы химиялық әсерді есептеймін. Әрине бұлардың бәрі өкінішті, бірақ енді көпшілігі әйтеуір емделіп жатыр. Әрине жастарда болмағанын қалаймыз ғой, бірақ кездеседі аурудың түрлері. Түсінікті. Енді өмірде неше түрлі жағдайлар болады ғой, қуанышты сәттер немесе қайғылы тұстары, иә, өмірдің. Сол уақытта көзімізге еріксіз жас келетіні де белгілі. Мына көздің жасы негізінен жылаған уақытта көздегі барлық микробтардан тазартады деп жатады, иә, көздің тазаруына жақсы бір ықпалын тигізеді деп жатады. Сондықтан мына көз жасын негізінен жылаған дұрыс па? Әрине жақсы. Өзі көздің жасы керекті жас деп те есептеймін. Себебі көздің жасының ішінде сұйық болғанмен біздің көзімізге су сияқты болып көрінгенмен оның құрамында белок бар, жаңағы ақуыз, неше түрлі ферменттер бар, микробтарды жойып отыратын. Сосын көзді ылғалдап тұратын суы бар. Әрине ақуыз көздің алдыңғы бөлігін жаңағы қоректендіріп тұрса, құрамындағы ферменттер бүткіл микробтарды жойып отырады. Табиғатта, мысалға ауада
көзге көрінбейтін микробтар бар. Ол әрине көзімізге ішіне түсіп те жатыр. Қаншама шаң тозаң мен де түседі. Бірақ солардың барлығы емделмей-ақ, ол көздің жасының арқасында ауруға айналмайды. Ал көздің жасының шығу себептері әртүрлі. Мысалға біздер эмоциялық жағдайда даже қатты қуана күлсекте, мысалы көзімізден жас шығады, іріншісекте көзімізден жас шығады. Ол эмоциялық, ол табиғи болуға тиіс нәрселер. Ол эмоцияға байланысты көздің жасы шығып тұрса, онда ағза дұрыс жұмыс істеп тұр деп есептейміз. Енді химиялық әсерлері, немесе физикалық әсерлері арқылы, оның ішінде даже біз ашы пияз дейміз ғой, жуатура сақта көзіміз жас орап шығады. Ол да негізгі ағзаның дұрыс жұмыс істегендігі. Қалыпты жағдай, иә? Иә, қалыпты жағдай. Ал бірақ бұлардың да бұзылатын уақыттары бар. Әсіресе қазіргі аурулардың бірі көздің құрғақтық синдромы дейді. Немесе синдром сухого глаза дейді. Ол міне офиста жұмыс істеген адамдарда көп жиі кездеседі. Міне компьютер бар, гаджеттер бар, соларда ұзақ мерзім кірпігімізді қақпай жұмысқа мықты беріліп кетеміз. Вот сол уақытта көздің бетіндегі ылғалдау процесі азаяды. Оның үстіне қазір енді ауа райына байланысты біздер іште кондиционер қолданамыз. Кондиционер мысалға ауаны құрғатады, ауаны салқындатады, оның өзі көздің алдыңғы бөлігіне әсер етеді. Сондықтан көздің жас шығуы циклі бұзылады. Синдром сухого глаза. Сосын енді мына транспорттағы адамдар, көлік айдайтын адамдар көбінесе жолда міндетті түрде бүйтіп анық көріп отыру үшін жерде даже көзінің кірпігін қағуды ұмытып кетеді. Мықты. Оның үстіне түнгі жарық барлығы да соны әсер етеді де осы жас шығу процесі бұзылады. Әрине бұл емделетін нәрсе, бұның өзіне бірінші гигиена сақтау керек, көзге көзілдірік кию керек, сосын көзге жағы ылғалдап тұратын қосымша витаминді көздің жасымен құрама бірдей дәрілерді қолдануға болады. Ол жиі кездесетін бірақ емделетін ауру. Түсінікті. Дегенмен кейбір адамдарда байқап жатамыз, тіпті жыламаса да көзінен көз жасы орап жүретін жандарда болады. Ол да бір көздің белгілі бір ауруы ма? Көзінен еріксіз жас кете береді болады, тесік дейді, көздегі. Айтылып отырған көздің шығаратын жас безі бар. Сосын көздің жасының ағып өзінің құйылатын каналы бар. Әрине көздің жас безі жоғарғы орбитаның сырт жақ бөлігінде орналасқан, одан бөлінген жас кірпіктің жиегімен келетті. Мына ішкі мұрын қуысына ішкі тесіктер арқылы өздерінің каналдары арқылы мұрынға құйылып тұрады. Көздің көбінесе жасарып жүруі осы жүйенің бұзылуынан. Кейбіреулерінде кірпік теріс қарай өсуі мүмкін. Кейбіреулерінде кірпік жағы сыртқа жиегі қаттырақ ашылып кетеді де каналдың мұрынға құйылып тұру каналымен екі орта қабылдамай қалуы мүмкін. Үшінші мұрын қуысындағы слезный қалта, жаңа көз жас қалтасы дейді, оның сорып тұру қабілеті азаяды. Осы себептерден болуы мүмкін. Әрине оның барлығын әуелі көріп алмай сондай-сондай себеп деп бірден айту қиын. Бірақ негізгі себептері осыған байланысты. Көздің жасының ағуы, мұрын қуысының бітелуі, солардың барлығы көздің жасының дұрыс бұрынғы жүйесімен мұрын каналына құйылмағандықтан сыртқа көз жасаурап ағып тұрады. Әрине енді үлкейгендікке байланысты көбінесе мына жасы келген адамдар орамалдары қалтасынан түспей ауға көзін сүртіп тұрады.
аталарыбыз айтпай ма, жасымыз келгенден кийин жаага булактан аккан суудай көзүнүн жасы тилмет деп. Арине бунун баарлыгы жас эрекшелигине де байланышты. Түшүнүктү. Эндеше биздин арпесибиз дайындаган осы көз жасы тууралуу бейне материал бар экен. Эндеше назар аударайык. Көз жасы әр түрлі себептен төгіледі. Қуаныштан, қайғыдан, дерттен, ал кейде эмоционалды түрде. Бұл баршаға мәлім дүние, бірақ түрлі жағдайда көз жасы да әр қилы болатынын білесіз бе? Нақтырақ айтсам, көздің жас құрамы өзгереді. Әдетте бір тамшы көз жасының 99% судан, ал қалған мөлшері ақуыз, тұз, содадан тұрады. Мұңайып қайғырған кезде шыққан көз жасы әлде қайда ащы болады. Өйткені бұл ретте көз тамшысына калий және магний иондары қосылады. Яғни тұздың мөлшері шамадан тыс артады. Көз жасы сыртқы ортаның жағымсыз факторларының шаңынан, лас ауадан тазартады. Ол сұйықтық әрбір кірпік қаққан сайын бөлінеді. Бұл дегеніміз әрбір 6-10 секунд сайын жылаймыз деген сөз. Қас қағым сәт болған соң аса байқала бермейді. 12 жасқа дейін қыздар мен ұлдар бірдей жылайтын көрінеді. Ал өсе келе қыздар көбіне көзіне жас алады екен. Себебі ер баланың бойындағы тестостерон гормоны көз жасы сұйықтығының жиналуына кедергі келтіреді. Ал пияз тураганда неге көзімізге жас үйіріледі? Себебі пияздың құрамында лакриматор деген ащы зат болады. Ол ауа арқылы көздің кілегейлі қабықшасына жетіп, тітіркену сезімін туғызады. Сол себепті пияздың сізді жылатуына жол бермес үшін, оны алдын ала жарты сағат тоңазытқышқа салып қойыңыз. Қуаныштан жылаған сәтте көз жасы адамды күйзелістен арылуына септігін тигізеді. Сөйтіп іштегі қайғы мен мұң бір сәтте жаспен шайылып кетеді. Жылайтын емес, күлімдейтін сәттеріңіз көп болсын, ал көз жасыңыз тек қуаныштан төгілсін. Я әртесіміз келген ағысымызды білдіреміз. Расымен де, я тек қана қуаныштан көзіміз жасқа толсын дегіміз келеді. Және де қазіргі таңда мына көздің бұлшықтануы, соның ішінде ең бір өзекті қазір енді жаз айында мүлдем конъюнктивит. Я сол ауруға көз ауруына тоқталайықшы. Енді ұзақ уақыт емделуді талап етеді. Енді жаңағы мұның ішінде өте жиі кездесетін аурудың бірі конъюнктивит дейміз ғой. Конъюнктива дегеннің өзі көздің алдыңғы бөлігін қаптап тұратын қабығы. Яғни көз алмасы домалақ болып отырса, осының барлығын сыртпенен екі ортада қорғап тұратын қабықша. Жаңа айтып кеткен көздің жасының ішіндегі ақуыз белок немесе ферменттер осы сыртқа түскен микробпен күресіп үлгере алмайды да, ақуыз осындай қабынуға айналып, қанның құрамынан шыққан лейкоцит қан түйіршігі осы микробты қайткенде де залалсыздандырып тұруы үшін жерде көбейеді. Сол келетті лейкоцит көбейіп, көздің ішіндегі ақуыз іріңге айналады. Бұлшық деп отырғанымыз осы. Ол бұлшық шындап келген уақытында ол ірің. Медицинаны көзқараспен қараған уақытында. Енді ол ауада кеуіп кеткеннен кейін қабыршақтанып көздің ішкі бұрышына немесе кірпіктің айналасына жабысады да, іріңдеп көз ауруы қабынуы болады. Енді конъюнктивит дегеннің өзі неше түрлі түрге бөлінеді. Мысалға бактериальный, грибковый, вирусный деп. Бактериальный екі бастан бактерия, микробтың түрлері, стафилококк, стрептококк, ганококк деген сияқты микробтың түрлерімен. Оны әрине бақ лаборатория арқылы жаңағы өсімін зерттеп отырып анықтауға болады. Ал енді вирусты көбінесе ұзақ мерзімді емделетін аурудың бірі вирусты конъюнктивит. Мына бактериялық конъюнктивитке қарағанда ұзақ мерзімді емделеді. Сосын енді мына грибковый дейді, грибы көбінесе қазір негізі бұл да уже көп
кезесіп келе жатыр, көбейіп келе жатыр. Бұл енді әлеуметтік жағдайымыздың жасарғанның әсері деп есептеймін. Бірақ оның ішінде көпшілігі бассейн арқылы жұғады. Бассейн немесе монша арқылы грибок дегеннің өзі мұлайша саңырауқұлақтың түрлері ғой енді. Ол қол арқылы, амандасу арқылы немесе мына көбінесе аяқтағы грибоктар, шаптағы грибоктардың барлығы мысалға көзге қолымызға көрінбесе де мысалға көзімізді арасында сүртуімізге байланысты кейде жұғады. Бұны әрине тек бақ лаборатория арқылы тексеріп, соны емдеп алғаннан, тексеріп біліп алғаннан кейін емделетін аурудың бірі. Конъюнктивит дегеніміз осы. Түсінікті. Дегенмен конъюнктивиттің да мінекей дер кезінде емдемесе артығы шығып кетуі мүмкін, иә, ақыры. Түсінікті. Тағы бір осы көз ауруларының бір түрі бұл глаукома. Бар жоға 8 грамм ғана тартатын көз қос жанарымызға күтім жасауды қазірден бастамасақ глаукома, яғни су қараңғылыққа алып келуі мүмкін. Және де глаукоманың алдын қалай аламыз, сол туралы айтсақ, және де глаукома көздің осы қысымына тікелей байланысты деп жатады, сол туралы айтсақ. Ал енді глаукома дегеніміздің өзі көздің ішінде қалыптасқан қысым болады. Ол қысым жағдай айтып өткен мына көздің ішінде мына цилиарлық және сосудистый тракт дейміз ғой. Қан айналым трактісі арқылы мына алдыңғы камерада сұйықтық болады. Сол сұйықтық келеді де мына көздің жан жағындағы жиегінде өзінің арнаулы Шлемов канал немесе трабекулярлық канал арқылы ағып өтіп тұру керек. Мына көздің ішіндегі бұлшықет арқылы шыққан сұйық өзінің каналы арқылы бару керек. Ағып тұру керек. Сонда ол қалыпты жағдай болған жағдай уақытта ғана көздің қысымы ешқандай өзгерісі жақсы болып тұрады. Ал енді көбінесе көздің қысымының көбеюі осы каналдың ары қарай ағып тұру жүйесі бұзылса, ол травманың әсері болуы мүмкін. Ол уақытында көз аурудың жағы сосудистый тракт өвейді дейді ғой. Сол қабынулардың әсерінен ана каналдардың өтетін жолдары тарылып қалады, немесе бітеліп қалады. От сол уақытта көздің қысымы көбейеді. Сосын енді қазіргі уақытта ашық тұрды, открытый угольный глаукома дейді, каналдың барлығы ашық болып тұрса да болатын глаукома көз аурулары бар, көздің қысымының көтерілуі. Әрине, бұл да общий гипертонический болезнь дейміз ғой, сол сияқты ашық түрдегі открытый угольный глаукома көбінесе себебін түсіндіріп айту қиын аурудың бірі. Глаукома көп аурудың ішінде, көздің ішіндегі өте қауіпті ауру. Оның ішінде открытый угольный глаукома дейміз, жаңа айтып отырған ешқандай белгі бермей-ақ бірте-бірте соқырлыққа алып келуі мүмкін. Сол бұл жағы бес симптомный течение дейді. Сондықтан өте бір қауіпті ауру. Сондықтан қазір медицинада міндетті түрде скрининг өткізіліп, жасы 40-тан асқан адамдарды міндетті түрде көздің қысымын өлшеп, қараудан өткізіп тұрамыз. Әрине, глаукоманың болмағандары дұрыс. Бірақ енді жағыда айтып отырған аурудың глаукоманың тағы бір түрлері, енді мысалға зақымданудың әсері, травма, уақытында мысалға ойнап жүріп, балдар мысалға соқ қалады, доппен алады, немесе спортта жарақат алады. Сол уақытта мына негізгі алдыңғы соққының әсерінен жаңағыдай каналдардың өтіп тұратын жүйесі бұзылады да, бірте-бірте уже 40-тан кейін осы көз қысымының көбеюі глаукомаға ұшыратады. Негізгі соққа алған адам жаңағы фактор риска, қауіп
қауіпті жағдай деп есепке алыну керек. Аға, менің бір танысымда, осы гриппен гриппен ауырды, бейжай қарады, грипп қой деген секілді. Дегенмен уақыт өте келе көз жанарынан айырылуға дейін апарды. Қазіргі уақытта енді бірнеше жылдың жүзі болды, мүлдем көзі көрмей қалды. Мінекей осыдан байқауға болады, негізінен көп аурудың алдын алу керек секілді. Тағы қандай аурулар осы көздің көрмеуіне алып келіп соғып жатады? Әрине, грипп ол қазіргі кездесіп жүрген аурулардың көбі. Тіпті аллергияның уақытында да көздің бәрі қызарып, қышып сөйтіп кетеді ғой. Ну енді аллергия бір бөлек, грипп бір бөлек. Аллергия да қазіргі ғасырдың ауруы деп есептеуге болады. Бұрын жаға аллергия деп үлкендердің ортасында ғана кездесетін еді. Онда да мына химиялық заттармен көп аралас болған, дәрі-дәрмекпен аралас болған адамдарда ғана бұрын аллергия сондайда ғана кездесетін еді. Қазір балдарда да кездесіп жатыр. Әсіресе 3-4 жастан кездескен уақытында ойпырмай кеше ғана туған бала қалай аллергия болды өлгерді деп есептейміз. Әрине өкінішті, бірақ балдардың арасында да көп кездесіп жүр. Оның ішінде жаға мына шөптің гүлдеуіне байланысты. Жас балдардың арасында жиі-жиі кездесіп жүр. Бұл әрине әлде де себебін зерттеуді қажет ететін аурудың бірі деп есептеймін. Бұлармен негізі аллерголог дәрігерлері тексеріп, негізі аурумен күресіп жатыр ғой. Мына аллергиялық жағдайды тексеріп, неден екенін білу үшін аллерголог дәрігерлер тест міндетті түрде тексеру жүргізіп жатыр. Бұлар көбінесе жаңағы шаң тозаң басылған уақыт, алғашқы қардың жауғаны уақытынан әбден мына шөп гүлдеген жерге шейін көктемге дейінгі осы аллерголог дәрігерлер тексеріп бәріне ақыл кеңес беріп жатыр. Бірақ әрине мына тексерудің өзі қазір аллергендердің мына құралдарының қымбаттауына байланысты, мен ойлаймын енді қазір қымбаттау шығар деп. Көпшілігі осыны тексеру кезінде қиналып қалады аурулардың. Барды, ары қарай енді себептерін айтпай, ақшамыз жоқ деп те айтпауы мүмкін. Бірақ өте көп жиі кездесіп жүрген аурудың бірі. Аллергический конъюнктивит көп. Көп, түсінікті. Тіпті гриптен мінекей осындай арты әрине қайғылы жағдайға келіп жатқан сәттер де бар, гриппен ауырғанның өзінде. Түсінікті. Енді біздің тағы бір көрерменіміз жолдаған бейне сауал бар екен, назар аударайық. Шолпан Радинқызы, қазір жасым 44 жаста. Осыдан 13 жыл бұрын тексерілген кезімде сол жақ көзімді -14 деген, оң жақ көзім -8 деген. Содан бері дәрігерге қаралмадым. Сол кезде көрсетіп берген -8 деген очкимен сол ашкетік киіп жүрмін. 13 жылдан бері қаралмадым, қолым тимеді. Қазір уақытта кішкене мазалағасын сіздерге хабарласып тұрмын. Осы -14 бұрынғы 13 жыл болған, қазір қанша екен білмеймін. Сонымен мен де инвалидтікке шыға алам ба? Рахмет. Қалай болды, сауал? Түсінбедім сұрақ. -14 екен көзі. Қазір енді 13 жыл болыпты, мүлдем қаралмапты. Сол енді инвалид немен тұра алам ба дейді. Жасы 40-тан асқан екен. Әрине көзілдірікке. -14 өте жоғарғы алыстан көрмеушіліктің бірі деп есептеледі. Бірақ енді мүгедектікті тағайындау өте бір күрделі жұмыстың бірі. Көпшілігі ауруының минустігінің көптігін айтады. Бірақ онда да көздің түбіндегі ағзаның, оның ішінде торлы қабаттың
қаншама процентте нашар екендігі солы анықталу керек. Бір сосын негізі жағы ұмсек дейміз ғой, экспорттық комиссия. Ол үлкен клиникаларда емделді ме, емделмеді ме? Ары қарай емдеудің нәтижесі бар ма, нәтижесі жоқ па деген қорытындысыз, оны ешқандай көбінесе мүгедектік бермейді. Ол осы жөнде үлкен аурудың арасында да жаңағы ұмсек инвалидті тағайындайтын орталықтардың арасында да келіспеушіліктер бар. Көпшілігі жаңағы ауру белгісі, мүгедектік белгісі болса да жаңағы осындай тексеру, емделу қорытындысыз берілмейді. Сосын білезоркус қаншама жоғары болса да оның ішінде көру процесі жаңағы мүмкіндігі 10%-дан 20%-дан артық болса берілмейді. Берілген жағдайда да жаңағы үлкен клиникалық орталықтардың жаңағы емдеу нәтижесінің қорытындысы болу керек. Түсінікті. Үлкен алғысымызды білдіреміз Орыналы Орынбекұлы. Бүгін біздің студиямызға келіп, осындай өзіңіздің құнды ақпараттарыңызбен бөліскеніңіз үшін, және де біздің көрермендеріміздің де сауалына мардымды жауап бергеніңіз үшін, өзіңіз секілді білікті, білімді дәрігерлер елімізде көп болсын дейміз. Ендеше, қымбатты көрермен, міндетті түрде жыл сайын дәрігерлік қарауға барып, бақылауда болыңыз, және де әлемнің сіз көрмеген қаншама кереметі бар, ол мүмкіндіктен айырылып қалмауға тырысайық, және де көре жақсы дүниелеріңіз көп болсын. Осымен желдеу жүз үш бағдарламасы тамам. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.